Сәлеметсіздер ме балалар? Сәлеметсіз бе? Ақсу қаласындағы нөмірі 18-ші балабақшаның тәрбиешісі Қосанова Гүлшат Сайлаубаеванамын. Балалар, бүгін біздер судың зерттейтін боламыз, судың қасиеттерін. Енді балалар, қане қасықты аламыз, қолданымызға аламыз, суға саламыз. Суда қасық көріне ма? Иә. Судың түсі қандай екен себебі? Мөлдір, түссіз. Түссіз, сол себептен қасық көрініп тұр. Енді балалар, қасықты сүтке салып байқайықшы, көрінер ме екен? Жоқ. Батырдық, қарадық, көрінбейді екен. Себебі сүттің түсі қандай? Ақ, сол себептен көрінбейді. Балалар, не алдарында құм, тұз, қант тұр. Енді суға саламыз, араластырамыз. Қандай өзгерісті байқадыңдар? Балалар, біз суға қант салдық, тұз салдық, құм салдық. Қандай өзгерістерді байқадыңдар? Әделия, сен бірінші айта қойшы, судың түсі өзгерді ма? Жоқ. Дәмі қандай болды? Тәтті болды. Дұрыс. Айша, сен айта қойшы. Судың түсі өзгерді ма? Жоқ. Жоқ. Дәмі қандай болды? Ащы. Тұз салсақ ащы болады екен. Дұрыс. Ибрагим, айта қой. Құм салдық я суға. Құм ерейді ме екен суда? Жоқ, ермейді. Ермейді. Дұрыс, балалар, жарайсыңдар. Балалар, қараңдаршы, судың түсі мөлдір, таза, түссіз. Енді осы судың түсін өзгертеміз. Анда өздері алдарында қараңдар. Мына қолындағы қылғаламды алып, түстерге батырып, мұнда суды бояймыз. Қане, қандай түсі өзгереді екен? Байқайықшы. Қане, Ибрагим, айта қой, суыңның түсі қандай болды сенің? Жасыл. Жасыл. Айша, сенің суыңның түсі қандай болды? Қызыл. Қызыл. Әделия, айта қойшы, суыңның түсі қандай болды? Көк. Көк түсті болды. Көрдіңдер ме балалар? Судың түсі тез өзгереді екен. Балалар, қазір біз судың қасиетін ауыр және жеңіл зат салып бақылайтын боламыз. Ибрагим, қане, алып сала қойшы мұнда. Сала. Ибрагим, не салдың сен суға? Тас. Ол ауыр, суға батты ма? Батты. Айша, сен алып сала қой. Айша, сен де жүрміз. Айша, суға сен не салдың? Тас. Суға батты ма? Иә. Әделия, алып сала қой. Әделия, сен суға салған затың батты ма? Жоқ. Жоқ, себебі ол жеңіл. Тас ауыр, сол себептен суға батып кетті. Балалар, мұнда қағаздан жасалған қайықтар тұр. Қане, осыны суға салайықшы. Қане, салыңдар суға. Саламыз суға. Қайық суға батты ма? Жоқ. Себебі қайық қағаздан жасалған, сол себепті суға батқан жоқ. Үрлей қойыңдар, қане балалар. Жарайсыңдар балалар. Тәжірибеміз сіздерге ұнады ма? Иә. Сау болыңдар.